Алматы арнасында таңғы студия бағдарламасы, біз тікелей эфирдеміз. Вакцинациялау бүгінгі күннің ең басты тақырыбы. Вакцинаның әсері қандай? Бұл сауалға студия мейманы Алматы қалалық номері 18-ші емхананың бас дәрігері Майя Большанова жауап береді. Қарсы аламыз. Қайырлы таң. Майя. Сәлеметсіздер ма? Бетперден шектеңіз болады. Ара қашықтық сақтап отырмыз. Енді айта кетіңізші, осы коронавирус жұқтырған адамдардың иіс сезу, дәм сезу қабілеттері жоғала бастайды дейді, иә? Сол рецепторлар қайтадан қалпына келтіру үшін не істеуге болады? Енді әр адам өзін күтініп, витаминдер, дәрумендер ішу керек. Өйткені бізде мына рецепторларымыз, мысалы үшін, егер грипп ауыр түрде өтсе де, ол кезде де кей кезде иіс сезу жоғалады. Бірақ кейін орнына келуі мүмкін. Сондықтан коронавирус өткеннен кейін реабилитация дейміз. Реабилитациядан өту керек. Дәрігердің кеңесін алып, және де өзіне қарай витамин D, витамин E, витамин C ішу керек. И витамин D-ні қаншалықты көру керек мөлшері қанында. Өйткені витамин D біз иммунитетін күшеуге, және де любой ауруға қарсы тұруға иммунитетке жақсы әсер береді. Мына жалпы вакцина осы вирустың алдын алу жолының жалғыз түрі ма? Енді бүкіл шетелдерде де, бүкіл дүние жүзінде вакцина бірақ жол деп жатыр. Өйткені білесіздер, бұның алдын неше түрлі аурулар болған. Оба дейміз, болмаса холера, болмаса тағы да оспа дейміз, қара оспа болған. Оның бәрі жеңген түрі вакцинация болған. Өйткені мына испанка болған, 1920 жылы испанка болған. Сол кезде 40 адам қайтыс болған. Оның жолы сол кезде де вакцинация болды. Өйткені екпенің, мысалы үшін, қазіргі кезде коллективтік иммунитет дейміз. Мысалы үшін, адамдардың 60%-ына көбі алу керек. Осында қанша адам ауырмау үшін. Өйткені қазір, бүгінгі таңда Алматыда да, Қазақстанда да ауырбатқан адамдар өте көп. Өйткені мына вирус өте тез таралып жатыр. Және де жоғары контагиозин дейміз ғой. Мысалы үшін, бұның алдыңға ана жылғы болған вирусты, мысалы үшін, 100% болса, мысалы үшін, 30% ауыратын. Қазір 70%, егер бір контакта болса, отырған адамдан 70% ауырады. Сондықтан, өте высока контагиозин дейді. Демек, бір сөзім айтқанда, сол вакцинаны барынша барлығымыз алуымыз керек. Мысалы үшін, басқа шетелде қарасаңыз, Израильде 95% тұрғындар алған вакцинация. Өйткені олар өздері вакцина пайда болған кезде, вакцина салатын пункттеріне өздері очередке тұрып, өздері өйткені сана сезім барды. Мынандай қазақ бізде сондай бір не барды, кейін көреміз, я болмаса көре жатарым деген сондай сөз бар. Басқалар салдырып алсын, не болады екен деген сияқты. Көп социалық желісіне сеніп, роликтер, фейктерге сеніп. Енді мен әлеуметтік желідегі бір әңгімені айта кетейін, вакцина салдырғаннан кейін жұқтырып алыпты деген сияқты әңгімелер өріп жүр. Сол рас па? Қайта жұқтырып алғандар жайлы. Былай айтайық, қараңыз, вакцина егіліп атқан уақыты, мысалы үшін, адамдарға егіп атқан кезіміз, 1 апрельден бастап егіп жатырмыз. Сосы қай кезде ауырып қалыпты, қай адам ауырып қалыпты? Жоқ, ақпараттар жүрді ғой. Енді қараңыз, жоқ, біз ауырып атырмыз. Мысалы үшін, мұны егіп атқан кезіміз, адамға халыққа егіп атқан кезіміз, 1 апрельден бастап. Одан бері, мысалы үшін, әлі иммунитет, енді ғана иммунитет пайда болып отыр. 1 апрель күні алған пациенттер 21 апрель күні 2-ші дозасын алады. 2-ші мәрте алады. 2-ші мәрте алады. Демек, бұл өтірік ақпарат. Қашан олар ауырып? Демек, сіздің айтқыңыз кегені, сол вакцинаны еккен кезде ол толыққанды өзінің жаңағы жұмысын іске қосқан жоқ. Демек, әсерін келтірген жоқ. Сол кезде ол ауырып үлгеріп қалған. Жоқ, олай емес. Мысалы үшін, сіз вакцина дегеніміз не, екпе дегеніміз не, вирустың түрін, сәл оның күшін азайтып, ағзаға салады. Иммунитетті антителдер көбею үшін. Мысалы үшін, біз ауырамыз, пациент ауырады деген сөз. Мысалы үшін, біз оған екпе егеміз, ол жеңіл түрде ауырады деген сөз. Жеңіл түрде ауырып, мысалы үшін, ол ауырып жатыр. Вакцина егер алса, олар ПЦР тапсыру керек емес. ПЦР тапсырған кезде, әрине ол положительный көрсетуі мүмкін. Өйткені вакцина алған кезде, ол біз ауырады пациент, бірақ жеңіл түрде. Жеңіл түрде өтеді. Түсіндіңіз бе? Есесіне келесі жолы ауырмайды. Иә, бұл иммунитет. Біздің халық екпен екен өз түсінбей жүрген сияқты. Осы жайында толығырақ түсіндіріп өткеніміз дұрыс болды. Мен ойлап жатырмын, социалдық жүйелерде біз көбірек айтуымыз керек мүмкін. Өйткен дәрігерлердің уақыттары жоқ.
былай парақшаларын жүргізуге, адамдарға айтуға көбінесе жұмыс істейді олар. Көбінесе бізде өте өздеріңіздің жұмыстарымыз өте көп. Сондықтан мен ойлаймын, қазір сондай дайындап, материал дайындап, біз дайындап сөйтіп шығарамыз. Мысалы, кейбір вакцина салдырған адамдар шошып жатады. Мысалы, менің температурам көтеріліп жатыр, мен ауырып жатырмын, оны естіген адамдар құрсын, біз салдырмаймыз деп жатады. Айтыңызшы, вакцина салдырғаннан кейін қандай белгілер пайда болады? Адам қорқып, не үшін, неден қорықпау керек вакцинадан кейін? Вакцинадан кейін, мысалы үшін, мен жаңа да айтып отырмын, ол ауырлатқан, жеңіл түрде. Біз салған кезде, екпе салған кезде, қолыңызға памятка беріледі. Соның ішінде жазылады, қорықпаңыз, сізде температураңыз, дене қызуыңыз 37-5-тен 38-ін көтерілуі мүмкін деп. Және де сүйектеріңіз ауырып, бұлшық еттеріңіз ауырып, денеңізде мынандай әлсіздік пайда болуы мүмкін деп жазылады. Одан қорықпаңыз. Қанша күнге созылады ол? Мысалы үшін, кейбіреуде бір күн, кейбіреуде екі күн, бірақ бірінші үш күнде кетеді. Не істеу керек сол температура көтерілген кезде? Ол парацетамол ішіп, я болмаса Немесил, кәдімгі жүрегі ауырған кезде ішетін препараттарын ішіп, парацетамол болсын, я болмаса жаңа айсти чай дейді ғой, мынандай не шай бар, специально витамині бар шай, витамин С бар шай, жаңа температура түсіретін. Соны ішсе, нурофен бар тоже. Демек, бір-екі күн шыдаса, ол өтіп кетеді. Иә, ол өтіп кетеді. Және де ол бәрінде пайда болмайды. Кейбіреуінде. Кейбіреуінде. Қандай адамдарда? Мысалы үшін иммунитеттер, е болмаса, сәл төмен иммунитеттер, е болмаса кейбіреулерде реакция ғой. Организм қалай өзінің несін береді, жаңа вакцина салған вакцинаға өзінің әсері қалай өтіп жатыр, соның белгісін береді. Ал егер де сол әсері жаман болса, ше, осы мысалы адамның тұтынушының әсері сол вакцинаға жаман болса, онда не істейді оны? Егер қарамастан сала бере ме? Жоқ, бұны парацетамол ішті. Егер де температурасы түспей жатса, жағдайы одан төмен жамандап барса, белгілер көбейсе, мысалы 38-ді екінші, үшінші күні одан да көбейіп жатса, онда міндетті дәрігерге звондап айту керек. Өйткені біз сол жерде жазамыз, телефон бар. Мына жерге звондаңыз, біз осындай уақыт істейміз, бізге звондап айтыңыз, қандай белгілер, не сезіп жатсыз сіз, не болып жатыр деп. Ауруды қорықпау үшін, пациент қорықпау үшін, өйткені біз оны қалдырып қоймаймыз, салдырды, қолында памятка бар. Не болады, қалай болады, температура қалай болады, и телефон бар. Осы жерге звондады деп. Иә, дәл қазір осы жерде біз құрметті көрермендерімізге ескерте кетейік, сіздер вакцина алып жатсаңыздар, егер де бір белгілері пайда болып жатса, міндетті түрде сіздер дәрігерлеріңіздің бақылауында болуларыңыз қажет. Бұл өте маңызды. Майя ханым, көп-көп рахмет сізге. Халықтың кішкене үрейін сейілтіп қойдыңыз бүгінгі әңгімеңізбен. Көп-көп рахмет.